Бәріне сәлем, Керек арнасының көрермендері. Жақсы ұйықтауға көмектесетін 7 тағамды ұсынамыз. Ұйқы – денсаулық кепілі. Дене түнде жақсы қалпына келеді. Дәрігерлер ересектерге кем дегенде 7 сағат ұйықтауға кеңес береді. Назарларыңызға ұйықтар алдында жеу керек 7 тағамды ұсынамыз. Ең алдымен миндаль. Салауатты тамақтану өнімдері рейтингінде көшбасшылардың бірі. Дәрумендер, минералдар және сіңімділігі жоғары ақуыздың қазынасы болып табылады. 20 миндальдың құрамында фосфордың күнделікті қажеттілігінің шамамен 18% және ересек адамдарға қажет B2 дәруменінің 23% бар. Миндальда мелатонин көп. Бұл режимді қалыпқа келтіреді және маусымдық депрессияны жеңуге көмектеседі. Киви экзотикалық жидек, қоректік және аз калориялы. Сондай-ақ киви С дәрумені бойынша рекорд орнатады. Қытай зерттеуіне құлақ салсақ, бір ай бойы зерттеушілерге ұйықтар алдында 1 сағат бұрын 2 жидекті жеу ұсынылды. 4-ші аптада еріктілердің 40%-дан астамы тезірек ұйықтаған. Күргетауық еті. Диеталық ет рибофлавинге, фосфорға және селинге бай. Оның құрамында мелатонин өндірісіне көмектесетін триптофан амин қышқылы бар. Зерттеушілердің пікірі бойынша, құс етінде ақуыздың болуы ұйқышылдықтың пайда болуына ықпал етеді. Грек жаңғағы. Гарвард ғалымдары грек жаңғағын ұйықтар алдында жеу серотонин мен мелатонин өндірісіне ықпал ететіндігін анықтады. Екі гормон да биологиялық сағатқа жауап береді. Мелатонин ұйқы мен ояту уақытының аралықтары үшін, ал серотонин әл-ауқат пен тыныштық үшін жауап береді. Күріш, астық бұл тізімге жоғары гликемиялық индексіне байланысты енгізілген. Қандағы қант деңгейін төмендетеді. Сонымен қатар, бұл серотонин түзетін триптофан ақуызының ағзасындағы концентрациясын арттыруға көмектеседі. Ақсерке балығы жүйке жүйесін ынталандыратын және жүрек ауруларының алдын алатын Д дәрумені мен омега 3 май қышқылдарының бай көзі болып табылады. Буға пісірілген кішкене стейк балықтың пайдалы қасиеттерін сақтап, күндіз жиналған стрессті жеңілдетеді және мүмкіндігінше тез ұйықтауға көмектеседі. Соңғысы түймедақ шайы. Сосын өзінің тыныштандыру қасиеттерімен кеңінен танымал. Кешкі мазасыздықты және бұлшық ет кернеуін азайтады. Ал сіз ұйқысыздықпен қалай күресесіз? Төменде жаза кетіңіз.